Түркия жағалауында мигранттар мінген қайық апатқа ұшырап 22 адам опат болды, арасында балалар бар. 4 жолаушы құтқарылды. Қайыққа мінгендер таяу шығыс пен Азия елдерінен шыққан мигранттар болуы мүмкін. Себебі осы аймақтардан қашқан босқындар Түркия арқылы көрші Грекияға өтуге тырысады. Биылдың өзінде түрік жағалауынан Эллада еліне 8 мың адам заңсыз барған.